Экопост сыртынан қарасақ, экологы да тұр, инспекторы да тұр, біреуді алайындап жатыр. Subaru автокөлігін алды. Forester. Так, аппаратını қосып қойды. Все, барып сұраймыз қазір. Так, тағы да автокөліктер тоқтатып жатыр. Ассалаумағалейкум. Қалдарыңызға денсаулықтарыңыз жақсы ма? Жақсы, аман есен. Экологқа сұрағым менің. Ассалаумағалейкум, қалыңыз қалай? Денсаулығыңыз жақсы ма? Есімім Аян болады. Қазір сізге сұрағым бар еді. Аты жөніңіз кім? Берік мен Арсен. Берік мырза. Мынау сіздердің стандарт бойынша істейтін нелеріңіз ғой, графиктеріңіз иә міне? Өз. Қазіргі таңда атмосферный давление неше көрсетіп тұр, Берік мырза? Аласаш, намазға асып тұрмын, әйел кісіген. Ала салам мен, е? Таза сал. Жерде атмосфера давление болғанда біз мониторингке жұмыс істеп жатырмыз. Бізде күнде план 50 машине. Біз ол біреуге мына штраф жазып, мына нәрсе жоқ. Бізде 6 машине бар, соны жасап отырмын. Мен ол мысалға бір мониторингке бізге жұмысқа бізде количество күнде 50 машине план. Соны жасадым мен болды. 50 машине тексересіз, егер дұрыс көрсетпесе? Оны жазбаймыз. Өйткені бізде жазуға болмайды. Мен көрсек 44. А если мен мынада біз 50 машине өткізбесем, бізде уже мен қарызға кіремін. Сіздерде план тексеру керек күніне 50 автокөлік, е? Негізі жалпы қазір атмосферный давление асып тұр ғой? Атмосферный давление көрсеткен кезде бізге штраф жазуға бізде не имеем права. Тексеруге де болмайды? Тексеруге болғанда біз количество мониторинг деген білесіз ба? Мониторингке тексереміз. Ал негізі не бар, ДПС өзінің жұмысын істеуге болады. Ол біздің неге қарамайды. Мен просто оған попросить тоқтатып бер, 6 машина тоқтырып алайын. То есть сіздер просто статистика жүргізесіздер, е? Статистика мен қазір 50 толтырамын, болды. Біз күнде план менде. 50 машина. Мына қарасаңыз, ол барлығы поста 50 план. Күнде план өтсіз. Мысалы мониторинг кез келгенде штраф жазылмайды, только количество толтырамыз. Оны бәрін білеміз. Количество толтырасыздар. Количество толтырамын, болды. Мен ол қазір мынандай погодты біз жөндеміз ғой, 5 жыл насып кеттік. Жақсы, рахмет. Сіздің құрылғыңызбен атмосферный давление көре аламыз ба? Жоқ, ол коэффициент бойынша коэффициент қосасың, 10% қойсасын. Бұл жерде коэффициент бар. Мысалға, жоғарғы посттарда ешім жақта қанша жыл болып жұмыс істей алмаған ғой. Өйткені атмосферный давление ойырын не сатпадайды, одан кейін бізде коэффициент жүреді. Коэффициент жүрген кезде, мысалға мына жерде қазір қайда мына жерде бізде не болған? Коэффициент мына жерде мысалға 0,30 болса 0,45-ке дейін допустимы сондай. Біз сонымен жұмыс істегенбіз бізде коэффициент бойынша. Өйді коэффициент қосылады. Біз бұл жерде біз штрафқа жұмыс істеп жатқан жоқпыз. Коэффициенті мынаны айтып тұрсыз ғой сіз, 1/1/1/5 деген секілді. Мысалы, қазір атмосфера давление сіз немеді қарап отырсыз, интернеттен қарап отырсыз ғой? Иә. Өйткені ояқта атмосфера давление высокий болған кезде біз ояқ вообще жұмыс істеп жатқан жоқ. Өйткені олар коэффициент қосты, коэффициент қосқаннан кейін барып олар жұмыс істеп жатыр. Оның бәрін түсінеміз, өйткені бізде бәрі жазылған ма. Көрдіңіз бе? Жоғарыдағы бәрі. Мен сізді ойлап отырсыз, біз біреуге штраф жазған жоқпыз біз. Мен өзім планды, мысалы қазір өз машинам қойып жазсам, өйткені біз тоқтаттық, мен қазір мониторингке 6 машина тоқтады, одан кейін жұмыс тоқтатамыз. Жұмысқа шықпаған қанша сағат, 3 сағат болды ма? Ол мысалы штрафқа мысалы біз бас екеніміз. Кім біледі енді, әртүрлі ситуация болады ғой? Жоқ. Ондай жоқ менде, Аян мырза. Шындық қайдаймын сен. Оны сіз алдап тұрған жоқ. Біз қанша машина тоқтаттық, күніне бір 2-3 штраф қана шығатын шығар, аты асып кеткен штраф жоқ. Басқа да сұрақтарыңыз бар ма сіздің? Жоқ, осы қазір сіздің құрылғыңыз қанша көрсетіп тұр, соны білгім келіп тұр. Интернетпен тура келе ме, әлде бөлек па? Қазір көріңіз, сигнал бермей тұр ғой.
атмосферный давление 705 болып көрінсе. Норма 0,92. Жоқ, атмосферный давление 690. А не ғой 87 деген ол влажность. Жоқ. Қазір андағы ртутный столб 705 деп тұрған. 705 ол атмосферный давление. Килопаскаль дегенді қай жерден көресіз? 92 килопаскаль деген негізі атмосферный давление деген сол. Енді мына жерден бір Берік мырза мына жерден графадан түсіндіріп жіберіңізші мына жерден. Жүргізушілерге сабақ болсын. Мысалы минимальный көрсеткіш Мынау карбюратор машина. Карбюратордікі 3,5 болу керек, иә? 3,5, 3,7 коэффициент. Аха, яғни мына көрсеткіште 92 килопаскальға дейін, және де ртутный метр столб 690 и температура -7-ден +35-ке дейін. Енді бұл жерде коэффициент жүреді 1/5, яғни жаңағы мынау көрсеткіштер ртутный столбқа қайсы жоғары болу керек? 650-ден төмен болып кеткен жағдайда 35-тен температура 45-ке дейін қатты ыстық болған кезде уже мына коэффициентпен есептейсіздер, яғни минимальный 3-те 7 болу керек. 20% қосылады. Ал енді мысалы мына автокөліктерге 0,5, мынау қазір менің автокөлігіме бұл 0,40-қа дейін қосылады. 0,30, 0,30 деп тұрған мына жерде. Жоқ, дұрыс ма? Мына пример мына жоғарғы негізі коэффициент 10%, 20% қосылады. Өйткені влажность, атмосферное давление. 0,40-қа дейін, яғни дұрыс, е? Ол коэффициентпен жұмыс істейді. То есть ртутный столб қана өзгереді или ол да өзгермейді, тек қана температурное явление. Температура деймін жазғы кезде мысалға қыстың күні -7 градустан жоғары қарай уже біз тексермейміз негізі. А мына жерде -35 градус, +45 градусқа дейін негізі 25 градус ыстыққа жасқанда тексеруге болмайды. Негізі мына коэффициент қосып отыр ғой. 35-тен 45-ке дейін. Хорошо. Жақсы. Ұзын сөздің қысқасы, инспектор емес экологтың айтуы бойынша қазіргі таңда статистика жүргізу үшін көліктерді тексеріп жатырмыз. Ешқандай штраф жазып жатқан жоқпыз дейді. Естеріңізде болсын. Жаңа көрсеткіштермен тағы да қайталап салып қоямын. Егер сұрақтарыңыз болса, астына комментарийға жаза кетіңіздер.